Жаңа жылдан бастап жылдамдықты 60-тан асырғандарға салынатын айыппұл 157 000 теңгеден асады деген ақпарат тарап, жұрт алаңдап тіпті үрпиісіп қалды. Мұндай көлемдегі айыппұл болады, бірақ нақ 60-тан асырғанда емес. Рас, жол апаты көп, кісі өлімі де сұмдық көп. Осыған орай белгіленген айыппұл екенін ішіміз сезді. Десе де, бір жақты қайыратын мәселе емес еді. Раушан Сайлауқызы талдап береді. Жаңа жылдан бастап жаңа талап. Енді жылдамдықты белгіленген мөлшерінен асырғандар айыппұлды екі есе артық төлейді. Мәселен, 60-тан асырып басқарғандар 157 000 теңгесінен қағылады. Әйтсе де бұл бастама нәпақасын жолдан тауып, жолаушы тасып жүргендерге ұнай қойған жоқ. Халықтың күн көрісі итағы нашар ғой. Ол ішік айыппұл, айыппұл, әр нәрсеге айыппұл сала берген болмайды ол. Бұрын штраф азғантайды, қазір вообще көбейіп кетті, қазір жүруге қорқасың. Қазір мен монитрға бара жатырмын ғой да, жолдың барғанша шұрт тесік. Сонда водитель жолға қарай ма, әлде знактарға қарай ма? Сол себептен бірінші штрафты көбейткеннен бұрын жолдың сапасын дұрыстау керек. Қалтаны қаққанда да бір жағынан ол да дұрыс шығар. Кішкене болсын жол апаты дегендей, сондайлар болмау үшін шығар. Может, бізді тәртіпке шақырып жатқан шығар. Айыппұл туралы сәл кейінірек. Алдымен бұл ережені енгізудің себебін зерделесек. Жүгенсіз жүргізуші, жүйткіген көлік, күнара апат, үзілген өмірлер. Жол көлік оқиғаларының 95%-ы жүргізушілердің кесірінен дейді мамандар. Жыл басынан бері 19 мыңнан астам жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдарынан 1800-ге жуық адамның өмірі жол үстінде қиылды. 25 мың адам әртүрлі дене жарақатын алды. Еліміздің бас прокуроры Берік Асылов жол апатының биыл 90%-ға көбейгенін айтып отыр. Әсіресе Батыс Қазақстан мен Шығыс Қазақстан облыстары, Атырау, Маңғыстау, Абай, Ұлытау облыстарында тым көп. Барлық адам шығынымен болады жол апаттарының 60%-ы осы қала сыртындағы жолдарға келеді үлесі. Яғни ол жерде неге адам шығыны көп? Себебі жылдамдықты, белгіленген жылдамдықты асыра пайдалану, қарапайым қағидаларды сақтамау, сол үшін де ол жердегі жүргізушілердің тарапынан жіберілетін олқылықтың кесірінен адамдар шығыны болады. Биыл 9 айдың өзінде 9 миллион 300 мыңнан астам жол ережесін бұзу дерегі тіркелген. Оның тең жартысы жылдамдықты асыра пайдаланғандар. Статистика жыл сайын өспесе кемейтін түрі жоқ. Сол үшін осы барлық осы жол апаттарының алдын алу, жалпы алғанда жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында министрлік тарапынан депутаттармен бірлесіп осы заңға өзгерістер енгізу жөнінде жұмыстар атқарылды. Егер де белгіленген жылдамдықты 60 шақырымнан асырып басқаратын болса, онда 40 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Белгіленген жылдамдықты 60 шақырым асыру дегеніміз, мәселен, белгіленген жылдамдық 110 болса, сіз ол жерден 170-пен өтсеңіз, немесе 40 деп тұрған жерден 100-бен өтіп кетсеңіз, 157 000 теңге айыппұл төлейсіз. Яғни сөз басында айтылғандай, 60 шақырым артығымен асырсаңыз, айыппұл көлемі 40 айлық есептік көрсеткіш. Ал бұған дейін жүргізушілер 10 мен 20, 20 мен 40 және 40 шақырымнан артық асырғаны үшін айыппұл төлеп келді. Енді жаңа талапқа сәйкес бұл тізімге 60 шақырым нормасы қосылды. Егер де бір жылдың ішінде құқық бұзушылық қайталанса, айыппұл 235 000 теңгеге өседі. Сонымен айлық есепті көрсеткіш келесі жылы 3938 теңге болмақ. Сәйкесінше барлық айыппұл көлемі де көбейе түседі. Мәселен, жылдамдықты 10 шақырым артық асырсаңыз, бұрын 18460 теңге болса, енді 19660 теңге. Бағдаршамның қызыл түсіне өтіп кеткендер бұрын 36320 теңге төлесе, енді 39320 теңге төлейді. Мамандар утиль алымында қымбаттайды деп отыр. Мәселен, моторы 1000 текше сантиметр болатын жеңіл көлік үшін 300 мыңға жоқ теңге төлесе, моторы 3 литрден асатын көліктер 2 миллион 260 900 теңге төлейді. Шетелден әкелінген көліктерді есепке қою құны да өзгереді. Шыққанына 3 жыл аспағандар 200 мыңға жоқ теңге төлесе, 3 жыл бұрын немесе одан ерте шыққан көліктерді тіркеу құны 2 миллион теңгеге жуықтайды. Сондай-ақ 2025 жылдан бастап мопедтердің бәрі тіркелуі тиіс. Тіркеуі жоқ мопед иелері 39320 теңге, жалған нөмір пайдаланса 58980 теңге. Ал жүргізуші куәлігінен айырылып, бірақ мопед жүргізуін тоқтатпағандар 200 мың теңгеге жуық айыппұл арқалайды. Ал депутаттар заңға өзгеріс енгізбес бұрын мәселені халықпен талқылау қажеттігін айтады. Ол үшін әлеуметтік желінің мүмкіндігін пайдалану қажет. Халықтың нақты табысының
сол айыппұлдарға сәйкес емес екенін мойындауымыз керек. Тиісті құзырлы орындар қайтадан сараптама анализ жасаса, мен ойлаймын, әлдеқайда бұл орынды болар еді деп. Дей тұрғанмен сол айыппұл төлейтін, сол тәртіппен жүретін қарапайым азаматтар болғаннан кейін оларға нақтылы күнделікті қолданатын порталдар арқылы, күнделікті қолданатын желілер арқылы жеткізіп талқыға салған өте дұрыс деп санаймын. Фин елдерінде сіздің табатын ақшаңыз, мысалға, айына $100 болса, онда сіздің айыппұлыңыз $20 болады. Егер сіздің жылына табатын табысыңыз $100,000 болатын болса, онда $20,000-ға дейін кете береді. Ол не үшін істелген? Өйткені ақша көп табатын адам ережесін сақтамай бұзып жүре беретін болады. Осындай жолмен жүруге болады бізге. Бұл бастаманы Қазақстанның заң шығарушы органдары қарастыра ма, жоқ па белгісіз. Десе де апат азаймаса, айыппұлдың да арта беретіні анық. Жол мұраты жету деген тәмсілді жылдамдықты асырумен байланыстыратындар көп, бірақ қара жол қателікті кешірмейді. Абайсыз апаттан опат болмас үшін қарапайым қағидаларды санаға сіңірген жөн. Раушан Сайлауқызы, Дәулетбек Абдрахманов, Апта.